еңбек ақы төлеу қорына жүктемені азайту және бірыңғай төлемді енгізу, Сенат салық кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңды мақұлдады. Жезқазған қаласында тұрғын үйлердің 33% тозған, тіпті көпшілігі апатты жағдайда. Сенаторлар Ұлытау облысындағы апатты үйлердің мәселесін көтерді. Ал Алматыдағы перинатология ғылыми орталығында қажетті инфрақұрылым жоқ. Депутаттар осындағы медициналық ахуалға алаңдаушылық білдірді. Бүгін осы және өзге де тақырыптарды сұздық етеміз. Армысыздар, бұл Сенат сөзі. Қазақстан дамудың жаңа кезеңіне қадам басты. Енді парламенттің алдында Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлауалды бағдарламасында белгіленген басым міндеттерді іске асыру бойынша ауқымды жұмыс тұр. Бұл туралы Мәулен Әшімбаев Сенаттың жалпы отырысында айтты. Палата төрағасы өз сөзінде 20 қарашада өткен ел президентінің кезектен тыс сайлауының қорытындыларына қатысты пікір білдірді. 20 қарашада елімізде президент сайлауы өтті. Мемлекетіміз үшін аса маңызды кезеңде халық өз таңдауын жасап дауыс берді. Орталық сайлау комиссиясы сайлаудың қорытындысын жариялады. Сайлаушылардың 81,31% Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа дауыс берді. Осылайша ел азаматтары мемлекет басшысының стратегиялық бастамалары мен әділетті Қазақстан құру мақсатына бір ауыздан қолдау білдірді. Сайлаудың ашық әрі әділ өтуі үшін барлық тиісті жағдай жасалды. Отандық және халықаралық байқаушылар сайлаудың ұлттық заңнамалар мен осы бағыттағы халықаралық стандарттарға сай өткенін мәлімдеді. Жалпы бұл сайлау Қазақстанның дамудың жаңа кезеңіне қадам басқанын айғақтайды. Енді алдымызда президентіміз айқындап берген маңызды міндеттерді іске асыру жолындағы ауқымды жұмыс күтіп тұр. Сондықтан бәріміз бірге сайлау алдындағы бағдарламада көрсетілген басымдықтарды табысты жүзеге асыруымыз қажет. Шетелдік көлікті Қазақстанда енді бұрынғыдай миллиондаған теңгеге емес, 200 мың теңгеге бастапқы есепке қоюға болады. Басты шарт көлік 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін елге келген болуы керек. Осы аптада сенаторлар салық кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңды екі оқылымда қарап мақұлдады. Құжат елдің салық жүйесін одан әрі жетілдіруге бағытталған. Ұсынылған түзетулердің ішінде еңбек ақы төлеу қорына жүктемені азайту және бірыңғай төлемді енгізу көзделген. Қазіргі уақытта еңбек ақы төлеу қорынан мөлшерлемелер мен есептеу базалары әртүрлі бірнеше төлемдер төленеді. Оларды бір төлемге біріктіру қарастырылған. Әлеуметтік аударымдар мөлшері қызметкерлерге төленетін болашақ төлемдерге әсер ететіндіктен жүктемені жеке табыс салығы есебінен төмендету көзделіп отыр. Қабылданған заң инвестиция тартуға және бизнес ортаны дамытуға қосымша құқықтық жағдай қалыптастырады. Атап айтқанда, жекелеген салаларда қосылған құн салығы бойынша жеңілдіктер беру арқылы өндірістің өсуін ынталандырады. Заң еңбекақы қорына жүктемені азайтуға да мүмкіндік береді. Бұл мемлекет басшысының тапсырмасын іске асыруға арналған шара. Алдағы уақытта бұл заң халыққа және бизнеске көрсетілетін қызметтердің сапасы мен деңгейін арттыруға мүмкіндік береді деп сенеміз. Бұл заңда кәсіпкерлерге жағымды жаңалық та бар. Құжатта олардың салық жүктемесін азайту туралы жазылған. Мысалы, егер қазір шағын және орта бизнес еңбек ақы төлеу қорының 34,5% төлеуге тиіс болса, келесі жылдан бастап олар бірыңғай төлемді өз еркімен төлей алады. Бұл іс жүзінде 2 есе аз, 20% болады, бірақ 2028 жылға қарай 26,3%-ға дейін біртіндеп өседі. Осы бүгінгі мына салықтың заңына өзгерістер жасалып жатқан, оның бәрі ең біріншісі мына бір төлеммен төлеуді, ол президенттің тапсырмасы бар.
onu орындап жатırmız. Үкіметпен бірге екіншіден қазіргі беріп жатқан салық жеңілдіктері осының бәрі біздің кәсіпкерлерге жеңілдік беруші. Әрбір саладан, мұнай саласы болсын, балық аулайтын салада болсын, жаңағы кәсіпкерлер жүк тасыйтын кәсіпкерлерге жеңілдік болсын деп осының бәрі жасап жатқан жеңілдіктер. Бір қатар түзету азық-түлік тауарларының бағасына да оң әсер етуі керек. Қан, кондитерлік өнімдер мен ашытқы өндірушілер үшін қосылған құн салығының сомасы 70%-ға азаяды. Ал қан шикізатын импорттаушылар қосымша құн салығын төлеуден толығымен босатылады. Сондай-ақ балық өңдеу мен айналысатындарға қосымша құн салығы 70%-ға төмендейді. Сонымен қатар заң Қазақстанға биылғы 1 қыркүйекке дейін әкелінген көліктерді кәдеге жарату және бастапқы тіркеу үшін бір жолғы тәртіппен 200 мың теңге мөлшерінде бірыңғай алым қолдануды көздейді. Ұлытау облысында апатты және ескірген тұрғын үйлердің жағдайы аса өзекті болып тұр. Мәселен, облыс орталығындағы тұрғын үйлердің 33%-ы тозған, тіпті көпшілігі апатты жағдайда. Сенатор Советбек Медебаев осы проблемаға назар аударып, үкіметке бірқатар ұсыныс жолдады. Жезқазған қаласында 657 үй бар. Оның әрбір 5-сі әбден ескірген, ал 137 ескі үйдің 34-і апатты деп танылды. Оның 8-і күрделі жөндеуді қажет етеді, ал 26-сы бұзылуға жатады. Мынау үйдің бәрі кәрі тұруға жарамсыз болған. Жан-жағын бәрі құлап жатыр, үй суық, қанша атап енді беріп жатса да жылынып жатқан жоқ, үйлеп жан-жақтан нұрап жатыр. Бір бізді халықты қолдап үй салып берейін деп жатқан ешкім жоқ. Береміз деген компенсацияларына біз қанағаттанбаймыз, өйткені оған гаражда келінбейді. Бір 8 миллион бірден кетейді кәрі. Ең құрығанда үйдің төмен арзаны 13 миллион, 14 миллион. Өзім частный жұмыс істеймін пекарнида. Айлығымыз 50 мың, 70 мың. Оған үй алам, кредит алам деп айта алмаймын. Көтере ма, үй берілер ма деп ойлаймыз. Шама көтерсе дейміз, ана 4 миллион берді деген, 4 миллионнан 8 миллионға көтерілді. Енді 8 миллионға бойынша шама 13-14-ке көтерсе. Сондай-ақ Сәтбаев қаласы бойынша барлығы 610 көп пәтерлі тұрғын үй болса, оның 243-і ескі. Техникалық тексеру нәтижелері бойынша 20 үй апатты деп танылды. Және 6 тұрғын үйдің тірегі ескіргендігі анықталды. Жергілікті атқарушы орган өз кезегінде жаңарту бағдарламасын қабылдады. Алайда бұл бағдарлама тұрғын үйді сатып алуға дайын инвесторлардың болмауына байланысты жұмыс істемей тұр. Үкімет тарапынан менің ойымша жаңағы кешен жоспар құрып, жаңағы сол жердегі апатты жағдайда тұрған кісілерге, мысалы халыққа, үкімет тарапынан бірінші кезекке қойып жаңағы үй беріп беру керек. Үй беріп, сосын барып жаңағы ол үйлерді бұзып, соның орнына жаңадан үй салу керек деп есептейміз. Алматыдағы акушерлік гинекология және перинатология ғылыми орталығында қажетті инфрақұрылым жоқ. Ғимаратты жылыту, желдету және медициналық газбен жабдықтау жүйесінде проблема көп. Сенатор Ақмарал Әлназарова үкімет басшысының атына жолдаған депутаттық сауалында дәрігерлермен осы жерде босанатын әйелдердің жағдайына алаңдаушылық білдірді. Сенатор Ақмарал Әлназарова қазір бізбен байланысқа шығып отыр. Ақмарал Шәріпбайқызы, жақында Алматы қаласына барып келдіңіз. Ана мен бала орталығындағы жағдайды тарқатып айтсаңыз. Алматыдағы орналасқан акушерство гинекология перинатология орталығы негізі сол оңтүстік аймақтағы орналасқан 9 облысқа көмек көрсететін 4-ші деңгейлі мекеме болып табылады. Денсаулық сақтау министрлігіне тікелей бағынады. Алайда енді менің көрген жағдайым мына осы орталықта қалыптасқан бұл бір жылда емес, бірнеше жылдан бері жинақталған проблемалардың нәтижесі деп айтуға болады. Осы орайда үкімет тарапынан қандай шешім күтіп отырсыз? Қандай ұсыныс жасадыңыз? Әрине, бұл мәселені бүйтіп қалдыруға болмайды. Негізі осы Алматыда орналасқан 5 ғылыми орталықтардың меншік
статусын қайтадан қарауымыз керек, құқықтық статусын. Яғни бұлар акционерлік қоғам бола тұра, ешқандай біз оң өзгеріс өкінішке орай көрген жоқпыз. Сондықтан осы мәселені көтергіміз келіп отыр. Түсінікті. Ақмарал Шәріпбайқызы, сұхбатыңызға рахмет. Осымен Сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны тәмам. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.